қазір сіздермен синус пен косинусқа байланысты интегралдар келетін кездегі ең басты алмастыру универсалды алмастыру ол мынадай дедік қой у тең тангенс x бөлінген екі деген алмастыру жасаймыз дедік ал енді осыдан синус пен косинустың қалай осы тангенс x бөлінген екі арқылы өрнектелетіндігін қазір қортып шығаратын боламыз біріншісі синус x-тан бастайық синус x-ті мен бұның аргументін Бұлай түрлендірсем болады синус 2 еселенген x бөлінген 2 десем бұдан бәрбір іштеңе өзгермейді. Ал сонда бұл синус 2 альфаның формуласы бойынша 2 еселенген синус x бөлінген 2 көбейтілген косинус x бөлі 2 ғой. Ал енді осының біз алымында бөлімінде косинусқа көбейті жүрек. Сонда бұл 2 еселенген синус x бөлінген 2 бөлінген Косинус x бөлінген 2 көбейтілген косинус квадрат x бөліп 2. Ал бұл тен 2 еселенген тангенс x бөлінген 2. Ал мұна косинусты біз тангенс арқылы өрнектейтін болсақ. Соны жазайын мен қазір. Міне, бірінші мұна косинус квадрат x бөлінген 2-ні жазып қойайық. Ал енді бұны мен тағы қалай өзгертілім екі еселенген тангенс Онда x бөлінген екі бөлінген немесе бөлінген деме ақ былай болады көп көбейтілген міне бір бөлінген бір бөлінген косинус квадрат x бөлі екі ал бір бөлінген косинус квадрат x бөлінген екі дегеніміз ол нені беретінеді? 1 бір мен тангенс квадраттың қосындысы ғой сонда міне екі еселенген тангенс x бөлінген екі бір бөлінген бір қосылған тангенс квадрат x бөлінген екі деген шығады екен сонда мына у орнына у қоятын болсақ яғни бұдан міне екі еселенген у көбейтілген бір бөлінген бір қосылған у квадрат деген осыдан шығады екен міне синус иxтің түрлендірілуі осы тангенс ик бөлінген екі арқылы осылай өрнектейді екенбіз ал енді келесі сонда косинусқа келетін болсақ екіншісі косинус x дейді оны менде тура осы жаңағыдай косинус екі ә, еселенген x бөлінген екі деп жазсақ болады ал енді бұл косинустың квадраттары косинус квадрат аргумент азайтылған синус квадрат x бөлі екі енді мына косинус квадраттың біз қазір жақшаның сыртына шығарып жөретін болсақ міне косинус квадрат x бөлінген екіні жақшаның сыртына шығарсақ бір бөлінген ә, бір бөлінген деп 1 бір азайтылған тангенс квадрат x бөлінген екі деген шығады босты ал енді тура жаңағыдай мына косинус квадратты біз бір бөлінген деп бөліміне түсіретін болсақ міне бұл тең бір бөлінген бір бөлінген, бөлінген косинус квадрат x бөлінген екі көбейтілген бір азайтылған тангенс квадрат x бөлу екі болатында. Сонда бұл тең 1 азайтылған тангенс квадрат, x бөлінген 2 азайтылған 1 бөлінген квадрат, x бөлінген 2 дегеніміз 1 қосылған тангенс квадрат, x бөлінген 2 кетен. Сонда орнына қоятын болсаңыздар, мен 1 азайтылған u квадрат, 1 қосылған u квадрат деген осыдан шығады екен